Қостанайда Наурыз айының мерекелеріне қызу дайындық жүріп жатыр. Бірінші кезекте халықаралық әйелдер күніне орай нәзік жандыларды қазақстандық эстрада жұлдыздарының қатысуымен болатын концерттер күтілуде. Ал ұлттық мереке Наурызға дейін шаһарда екі инсталляция орнату жоспарлануда. Сонымен қоса түрлі жарыстар мен көрмелер ұйымдастырылып, мерекелік бағдарламаны одан әрі толықтыра түспек. Бұл туралы қала әкімдігінде өткен брифинг барысында баяндалды. Толығырақ келесі бейнематериалдан көріңіздер. Биылғы жылы қостанайлықтар мен қала қонақтарын жоспарлы бағдарлама күтіп тұр. Мерекелік шаралар 6 наурызда Мирас мәдениет сарайында өтетін концертпен басталмақ. Оған қызметтің әртүрлі салаларында жетістікке жеткен қаланың ең белсенді әйелдері қатысады. Ал келесі күні концерттік бағдарлама өтетін болады. 7 марта в 17:00 творческие коллективы Дома культуры Мирас приглашают. 7 наурыз күні сағат 17:00-де Мирас мәдениет үйінде шығармашылық топтың ұйымдастыруымен мерекелеріңізбен арулар атты концерт өтпек. Мұндан соң жастар сарайында да бірталай іс-шаралар жоспарда бар. Аяулы нәзік жандылардың күні биылғы жылы өзгеше өтуі тиіс және бұл үшін барлық жағдай жасалуы қажет. Қолдан келгенше бақылауда ұстауға тырысамыз. Театрларымыздың өзінде афиша сәйкес қойылымдар болады. Кроме того, в театрах города пройдут спектакли согласно театральным афишам. Наурыз мерекесі де ерекше назарда тұр. Қостанай қаласындағы басты көшелерде ірі мерекелік баннерлер орнатылатын болады. Ал сити орталықта шаңырақ және жеті қазынаны бейнелейтін инсталляциялар қойылмақ. Шаңырақ символ домашнего очага, признак продолжения рода. Орнатылған шаңырақ аса елеулі маңызға ие. Ол отбасыны және оның жалғасының мәні шаңырақпен бірталай дүние байланысты. Тіпті ұлтымызда соған сай терең мағыналы мақал-мәтелдер де бар. Ал жеті қазынаның алар орны ерекше. Бұл ұлттың дұрыс қалыптасуына негіз болар. Саралап, таңдалып алынған өзіндік мағынасы бар символ. Рухани даму әрбір азамат үшін маңызды. Осы үшін де қала орталығында мұндай нысанды қою қажет. Бұдан бөлек, мерекелік бағдарлама аясында облыс орталығында екі байқау өтеді. Біріншісі үй иелері ұйымдарының арасында. Екіншісі барлық меншік нысанындағы ұйымдар мен кәсіп орындар арасында. Орталыққа киіз үйлер орналастырылып, безендіріледі. Мұның арасынан ең үздік киіз үй таңдалып алынатын болады. Первый конкурс Наурыз в каждом дворе, вот сейчас вы сказали, уже 20 осей, да, участвует? Ең алғашқы конкурс үй бірлестіктерінің арасында өтетін болады. Оған 20-дан астам қатысушылар бар дедік. Негізі бұл идея Қостанай облысының әкімі Құмар Ақсақаловтың бастамасымен іске аспақ. 21 наурыз күні өткізетін боламыз. Дәл осы күні әділ қазылар алқасы таңдау жасалары тиіс. Ал келесі күні жариялау қажет. Меніңше өте жақсы идея. Оның үстіне қала тұрғындары белсенді. Қазір жоспарымыз бойынша 4 нысанда Наурыз мейрамы тойланатын болады. Аэропорт, КСК, шағын аудандарында қатысуға өтінім білдірді. Уақыт бар, қолға алыңыздар. Бұл мерекеде барлығы да бас қосуы тиіс. Мерекелік шаралар мұнымен шектелмейді. Сонымен қоса, бауырсақ, күн мен бақыт символы атты көрме саттықта өтеді. Ал қала орталығында шеберлер қаласы атты көрмесі өтеді. Әйгілі қолөнершілер сәндік қолданбалы өнер бұйымдарын ұсынып, халыққа мерекелік сауда ұйымдастыратын болады. Шаһардың орталығында алты бақандар да міндетті түрде қойылады. Әлия Құлтанова, Әлібек Сұлтанов, Қостанай телеарнасы.